Kademen ağayın kımbatlı keremet öderpazdar. Nauzbay ağdanının ülken osunda jağanau öner ısımının bar eken biz bunu estiydiniz. Sondan keyin arasında mınau Abekeñnin YouTube'nen köptögön jerlerge bütün Kazakstanda tanımal bolgan televideniyede öнерлериңизди көрүп биз ар убакытта силерге кулак куштар болуп жүрөбүз. Алланын сәтин түсүп бүгүн мен силерге бирге болуп отурмун. Деген менде осындай өздериңиздин керметтей өнерлериңизди халкыбызга сыйлап, элибизге сыйлап, сонун аркасында халк менен элдин сүйүшпөчүлүгүнө kuansına böyle özgür dilerim sizler kesinize öpten köpten köp rahmet. Sizlerin başlarının köte parasatı Kazakstan'a, Respublika'a belirli tanımal tulgalar eken. Buna oturan Mäkeñdi men sonra 90'lı yıllardan bastap bilemin. Mäkeñ, Karasay aulandık bilim bölümünün baskarın kezde men oblıstık akimde jumış jasagan edim. Содан бери бул кісіні жақсы білемін. Қарасай ауданында көптеген еңбек етті. Содан кейін осы мына Мөлтек ауданының жаңа әкім болып ауысты. Қазіргі Науызбай ауданы ардагер кеңесінің төрағасы болып отыр екен. Әрине бұл өте қуанышты. Бұл кісінің алдында көрген ұстаздары болды. Министр болған Шамшер Көппәлі Бергімбаева. Сондай жаңа көрген кісілермен жұмыс жасап келеді. Мен осы кісіме бүгін қайта осы қызмет бабында жүргенде сәлемдесуіміз түзіп еді, бірақ осылай жаңағы бір столдың басында отырып әңгімені сұқан жоқ отыр. Жаңа кішкен деген әңгімені байқағаным үлкен еңбек етіп жатыр екенсіздер. Бұл еңбектеріңіз жанып біз бейбітшілікке әлемі халықаралық қазақ туристикалық бірлестігі халықаралық дәрежедегі жұмыс жасайтын бірлестік. Біздің басшымыз бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ туристикалық бірлестігінің президенті Әбен Нұрманов Абдуәли. Мына Мәкеңді жақсы таниды. Содан кейін кеше ол кісі айттым. Осы буквально алдыңғы күні ғана ол кісіге үлкен жаңағы архивтер жағына орын беріп, соның үлкен жағына асылу болып, көптеген үлкен жағына тұлғалы кісілер қатысып, соның жағына асқан едік. Содан кейін енді бара жатырсыздар ғой, әуелі Мәкеңе сәлем айтыңыз. Содан кейін бүкіл өнерпаздарға сәлем айтыңыз. Мен енді бара алмай қалдым. Мына жағының онлайн арқылы өнерлеріңізді бәрі көріп риза болды сіздерге. Енді мына наградаларыңызды апарып өздеріңіз тапсырып қайтыңыздар дегеннен кейін сіздердің алдарыңызға келіп тұрмыз. Генерал майор Қазақстандағы Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқығын қорғау жөніндегі комитетінің төрағасы Нұрманов әбеннен сіздерге жалынды сәлем. Ал енді қазір осы арада мынау басшылықта отырған бізге белгілі опера және балет театрының қырғыздың әншісі болған Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген артист, иә, осындай кісілер сіздерге келіп алтын уақытын қиып мына үлкен өнер ұжымын жасап жатыр екен. Бұл кісіге де көптен көп біз рахымызды айтамыз. Өнеріңіз тасын қайрекет көптеген әлі алда асал нелеріңіз көп, алда тасуларыңыз алға сіз ішіңізге сіздің арқаңызда біз сеніміз алда көптеген жақсы жағдайлар болатынын білеміз. Ал енді мына кісі жаңа айтып қалды, Монголиядан келген өзіміздің қандасымыз екен, үлкен этнограф екен, жазушы екен. Осы арада соны мен біліп көріп риза болып отырмын. Сізге де көптен көп рахмет осындай. Мінекей мына кісіні алып қойсаңыз айтады ғой, сіздің қандай екеніңізді айтайын, қасыңыздағы достарыңызды көрсетсеңіздер деп. Иә, кереметтей жағынан сондай жақсы жағдайға жақсы күйге тап болып отырмыз. Осы Мәкеңнің айналасында бір кереметтей жақсы бір үлкен ұжым пайда болған екен. Ұзағынан сүйіндірсін дейміз. Мұрагерлер жемжеңді алып қараған кезде біз барып тұрған ұйымдастыруға ұйымдастыруға қабілеті күшті кісі екен. Осы бәрін ұйымдастырып осылай тірлік жасау деген ол оңай емес. Ал енді әжей болу оның үстіне тағы мынандай үлкен жағына жүкті арқалап жүру деген ешкімнің қолынан келе бермейді. Әбу Насыр әл фараби рухани күшпен көктен ұзасың деді. Сіздердің рухтарыңыз күшті, етектеріңізді жайлап тұрғанда көздеріңізден көріп отырмыз. Рухтарыңыз мықты болсын, денсаулықтарыңыз зор болсын. Әр уақытта осындай жақсы жағдайда
Her ayet bir milyon. Sizler de asketinizler olsa yürüyebilirsiniz. Merhaba dostum programı. Kımbatta inanılan kavim, bizim ağzını düşünür. Bir ekip bunun bana kundaykın olabilmeyip olsa kümbece tüken olsun da yükünce çizgece tüken sizlerin kıymetleriniz. Buna oturan inanılan kavim bizim gerçekte burunluk askerin kazanın Narzbay yerinin azamatları. Biz kalada koşulalı köp bolgan jok. Sizlerin kiyin jurdan tört jıl boldu. Osu tört jıldın ichinde kaladan kalada jeter tikirler adamdan kalada osundai коллективдер ұжымдар одан да көп. Бірақ біздің еңбегіміз, біздің бірлігіміз олардан бірде бір кем емес. Міне сонда етпенен осында кім қолына домбыралы, кім мәлін айтады, кім билейді, кімнің жүрегі ашық, кімнің санасы түйсігі терең осындай адамдарды жинап, міне біраз еңбек етіп жатсыңдар. Adam külde arman menen oyanadı, arman menen kün göret, arman menen arları jol jildeydi. Solukun joldun bas gözlerden özlerin, ana azamattardın, azekeninden, ana gülnar ağıtın, ana o general, abekeninden gerek közüne ringen etesi de. Sizlerde gelmeniz her vaxta janıp duradı. Bizdik negizli maksatımız gelişekte, осы халқымызға деген кішкентайгілі өнерімізді көрсетіп, солардың қиын қыстау кезінде аман есен алып шығу. Міне осындай қызмет жасап жүрген сіздерге мен өз атымнан, жаңағы Нұр Отан партиясының атынан кеше бір үлкен депутаттармен кездесіп, соларды да біраз әңгіме болды. Сіздердің еңбектеріңді ерекше айттым. Сол жақсылық жалғаса берсін. Аман болай. Алайда, мынау бас сөз жүрген әбекен генералды мен жақсы білемін. Ол да біздің тұрғынымыз. Әбекен де біздің тұрғынымыз. Мынау да кімден біздің азамат болып шыға келді. Сен жақын қыздарымыздың бірі екенсің. Өзің профессор, өзің ерекше жанның бірі екенсің. Келгендеріңе көп рахмет. Біздің кішкентай еңбегімізді санап көріп, мынандай тарқыратып сіздерді жинап отырғандарына сіздерге көп рахметімізді айтамыз. Осы 3-4 күн бұрын Қаскелең ауданынан, одан кейін біраз аудандардан келіп, біздің ұйымның жұмысын көрді, біздің киімдерімізді көрді, біздердің ісімізді көрді. Сонда айтады, мынау қайдан жинап алғансыз? Мынандай дүниені мынандай адамдар. Мен айттым, көз болса бақыттың бұлағы көз, жүрегі ой. Міне сондай ой мен жүректің тең жиналған адамдардың тобы әр уақытта халыққа қызмет етуге дайын деген әбекең де соңғы рет сөйлесіп айтқан осы еді. Аман болыңыздар. Осындай дүние жалғаса берсін. Рахмет. Рахмет сізге. Алтарда саламатсыздар ма? Керемет, сіздердің сырттан Мырзагүл апай арқылы рухтарыңызды тап таза керемет осы өмірге деген, өнерге деген рухтарыңызды біліп, адам өмір сүргісі келіп кетеді. Осындай бір қиын заманда адам сіздердің бізге берген осындай тап таза мықты рухтарыңызбенен қуанып неке бүгін жетелеп тұрып, мен сіздерге жеттім. Бүгін ағайда айтып жатыр, жақсы әдемі сөздерін білдіріп жатыр. Таза жүректі, мықты рухты, ата, әжелер деп айттым да, мен де әжемін негізі, менің де жеті немерем бар. Әжемін негізі, өнерді де, баланы да, өмірді де, қызметті де тоғыстырып, сіздер сияқты сіздердің жолдарыңызда жүрген мен де әжемін. Бірінші
Осы заманымыз тыныш болсын деймін. Екінші деніміз сау болсын дейміз. Үшінші біздің өмірге әкелген ұрпағымыз, балаларымыз. Сол балаларымыз бақытты өмір сүрсе, біз бақыттымыз. Сол балаларымыз бақытты болғаннан кейін неге сіздер мен біздер осындай керемет іс-шарада ән салып би билеп жүрміз. Сіздердің өнерлеріңізді Мұрзагүл апай өткенде барлығын жіберді. Суреттері бар. Ағайдың жіберген қол өнерін көріп шықтым. Сосын атамыз бар біздің Әмірхан атамыз қайтып келген. Осы кісіде жабы жасыз. Сіз атамен өзіме бөлек сөйле, ата звандар сөйлестім, атамен ерекше звандар. Дауыс деген сыңғырлап тұр. 81 демеңдемін демейді бұл кісі. Мен ойлаймын, қазір де көріп отырмын, ата жабы жасыз, жабы жасыздарда көңілдеріңізде ән, мына осы би, бір-біріңізге деген махаббат адамды жасарта түседі. Бізге осы жетіспейді, бізге осы махаббат жетіспейді бір-бірімізге. Осы махаббат бізді жүзге апарады, сол жүзге жетеді. Ағайдың әнін көріп, әнін тыңдап, біраз барлығын ескереміз. Барлық өнерді бүгін ғана қамтып кету мүмкін емес. Біз сіздермен бүгін ғана кездесіп жүздесіп жатырмыз. Әрмен қарай да біз жүздесіп, барлықтарыңызды жақсы қуаныштармен қамтуға мүмкіндігінше тырысамыз біздер. Ағайға айттық, кеше де біз жеке музей ашылған кезде барып сіздер туралы айттық, ағайды қандай жұмыстар жасаватсыз деп ертең барып ағайларды құттықтап қайтамын дедім. Сосын тағы да рахметімді айтқым келеді Мұрзагүл апайдың жасап жатқан іскерлігіне, мықтылығына, ұйымдастырушылық қабілеттеріне. Ол өте қиын.